Pasingore, pasin pasingore, pasingore, pasin pasingore. Харе графе көрмеген биші. Есте отсы сен не? Блогер болып кеткенсің бе не? Құдай қаласа. Бір-екі аптадан кейін суши пицца рекламаға жеп отырамыз. Молодец. Қанша подписчигің бар сен? Бүгін екі адам қосылды, 73 болдым ба? 73? Если о подписчике, бергас картошка даже я умею, блядь, мба. Вот он да, ты нашел утром, жму с ним тестивер, сисин, сисин, ну. Ха, калдар, калай. Салмат сапа. Ха. Халай, схож келдинг из. Естив жерс, альдес из без ехо испа. А, чё, чё, мин, вот на бр, не мери барит. Соны көріп көтек деп кәрген. А, көріңіз, көріңіз. Сөйт көріп боласын, көрім деген маған беріп көтесі қой. Бопте, жомарт, апан, ішке кірік жер. На комнатысына дейін апарып тұрса мақыл ма? Мына жерден такси ұстасаң 300 теңге алып кету керек. Әзіл ғой болып көріп тұрсың ғой басыңа. Өзің қой. Әзіл қой. Рахмет балам. Болды апа, бір минутынан не алып жіберсеңші қазір. Алло, толғанай. Келіп тұрмын мен. Қай этаж? Иә, кірдім. Давай, давай. Не алдыңыз? Апасыз ба, атасыз ба өз? Таусыз жоқта жуан ғой, шылым шегетін апасыз бе? Жоқ, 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 жоқ. Мен мынау атасының жоқтығын білдірмейін деп, кей кезде атасы болып кетем. Кей кезде ағасы болып кетем, кей кезде құдады болып кетем. Опша әртіс біндесің, шапа? Апа, қалайсыз, қош келдіңіз, жүріңіз, кіріңіз. Бен бала, кіріп өндіш. Жүріңіз, жүріңіз. Сәлем достар, маған тіркеліңіздер, және комментарий қалдырып кетіңіздер. Сағат 8:00-де стопты басам, соның үстіндегі адамға 200 теңге сыйлайтын боламын әрине. Менің өмірім сіздерге қызық шығар, бірақ соны көруге сіздер лайықсыздар. Оу, жомарт блогер. Өмірің не деген тамаша сенің? Күні-түні демалы бір орында отырасың ғой. Не қалдың, бір әжептүрі история салайын деп ем. Онда мазасын алуға не жетеді? Ұлпан апай көрмей ма? Ей, Ұлпан апай, естімедің ба? Не оқ қалды? Шынмен естімедің ба? Не оқ қалды? Ұлпан апай, оң жерлерде пол жұп жұр, о, бақыр бөлің айтын, не жәлі естімейсіндер де қойым ба? Сенде адамды шошты бей. Мына, сторисқа, инстаграмға сторис салғанша бар ғой, дайындалмайсыңдар ма одында? Қаға дайындаламыз? Тексеріс келетін білесіндер ма? Қой, қандай тексеріс? Ана жол жиналыста айтылды ғой. Америкалық оқу орнымен келісім шарт болады деп. Немен ұйықтап жүрсің? Түнде кеш жатқам соған мен вообще есімнен шығып кетті ол. Оның үстіне Арсен де шығып кетті ғой, уже ұмыт кетті ол. Звонда. Арсен мырзаға звондап хабарлас, ескерт. Мына жатақхананың студенттеріне де ескерт, дайындалсын. Ол серьезно ғой, тексеріс деген бүй че? Қатырасыңдар. Мен үйдінсем жоқ ана. Звондап, Дамашкіден звондайсың. Айдаладағы мына кафенің иесі мен білемін. Сендер немен ұйықтап жүрсіңдер? Мен жиналысқа бармасам не істейсіңдер? Болды, қазір келеді. Қатырасыңдар. Давай, давай, звонда тез. Алло? Аға, сонда сіздің ер адам екеніңізді Жомарт ағай білмей қалды ма? Жоқ, ай, білген жоқ. Қайдан біледі ол? Негізі бар ғой қыздар. Осылай кемпір апа болып жүруді қою керек еді. Неге? Күшті ғой. Ойбай, несі күшті? Несі күшті? Алдында бір жерге барым осы апа болып барсам, толған шалдар ана жерде. Білмен кемпір жоқ шалдарма маған тиісіп, а, мен сізді алар едім деп, мен қой құрсын, қайрен құтылдым ма. Кім бұл? Мен сантехник ағайларым. Кеттіңіз! Біз сантехник шақырған жоқпыз қазір. Полиция шақырып түрмеде шірттем. Білем, мен өзім келдім. Ашы тез есікті. Шірттем, шірттем бер. Қамзол, қамзол да бер. Өтініш ашы, өз еркімен түрмеге жатып берейін. Дәрі алсам болды. Шауырдың дәрісін берші. Бірден кетем. Бірден кетем. Басқа ештеңе керек емес. Ақша берсең де алмаймын. Сізге беретін ақшам жоқ, бірақ қазір дәріңізді тауып беріп көрейін. Тездет. Менен басқа ешкімге қарамайсыз. Әне. Әріңіз. Болды, кеттіңіз енді. Рахмет. Сау болыңыз, арай. Сау болыңыз, ем болсын. Тоғынай. Ол дәрілерді неге бер жердің? Ол ұйықтататын дәрілер еді ол. Зато ұйықтайды.
Бізді мазаламайды. Эй, қарындас, айтып атырмын ғой мен саған, күтамайды екем. Кейінірек те хабарласамайым. Срочно керек. Эй, комиссия келатыр деген түсінесің ба? Эй, отырып алып осылар айтқан тыңдамайды. Ай-ай. Өліп қала жатады қой. Мына жатақхананың полы маған қарап тұр екен да? Бүкіл жатақханам пол саған қарап тұрады ғой. Таңертең шығып алып есіктің алдына қарап. Бүкіл пол. Қашан кеп қалады екен е, ол Ұлпан? Шаң-шаң болып кетті ғой. Біз бір сүртіп кетсе болар еді деп тұратын жер. Қойшы. Не болды сонша? Жұмыста отырғанда 24 сағат бойы шай ішесің ғой, одан басқа бір қатырып жұмыс істеп жатқандай. Ол комиссия келе жатыр, бас егеңді ала алмай жатырмын, заң. Қой. Сен бүйтші, барда столовыйға барда не қыл, полын айналасың, бәрін тазылат де, ана поварға айт. Мен барып қыздарға айтып берейін, Америкадан келе жатыр, білесің ба? Жарайды. Тексеру. Давай. Қыздар! Қиу! Ой! Қыздар! Дәрі береміз деп соттап кетпек тағы. Шынмен е. Сотта алып ертең басымыз бәлеге қалып жүрмесін. Есе жоқ, барлығын өз мойныңа аласың, түсіндің ба? Сенің ағаң ғой енді. Ренжімеңіз, просто мен өз өмірімді өз қолыммен балта шапқым келмейді. Қыздар, қойыңдаршы болды. Ешкім де сотталмайды. Қайта ол ағай рахаттанып ұйықтап бізге рахметін айтып кетеді. Мама, ол кісі коридорда ұйықтап қалған шығар, іші маған адам ұқсап. Проверка, проверка. Қыздар, проверка. Эй, мауым тағы. Эй, сен. Айдалайын, кел, кіра ғой. Менің ораманым қайда жаңағы, қыздар, әкел. Әмілің жаған апай еді ғой. Базар жоқ, 200 адамы кезінде кім? Ағай, кешіріңізші өтініш. Ағай, бұл мен ағам еді. Мен сағынған соң кіргіздім жатақханаға. Ағай, өтініш соттай көрмеңіз. Құдай ау, не жаз? Ешкім сотталайын деп атқан жоқ. Ертер керектер жиналсаң да сотталмады дегенде қағаз әперім сендерге. Комиссия келеді. Ағаларым жерге тығыңдар. Бір жерге тығыңдаршы. Давай, давай, тез. Бөлмені дайындаңдар, бар жүр. Жүрінде тез, ана бөлмеге бару керек бізге. Ашша айтып тұр жатқандар. Кешіріңіз. Кешірім, кіріңіз. Сіз осында жұмыс жасайсыз ба? Суғайда. Мен қаз келім. Сәлеметсіз бе? Я саламатсыз. Басшылықтан біреу бар ма мұнда? Басшылықтан ешкім жоқ. Комиссия келетір бүгін. Мен жетпей тұрмындашы, кейін келесіңдер. Ертең бе, арғыны ма? Дұрсымыз. Сол тексеру біз едік. Ондайды бірден айтпастыр ма? Ассаламу алейкум. Қалайсыздар, бала шаға аман-есен ба? Мамашкілердің жағдай жақсы ма? Ол не айтып тұр? Қалам алейкум, қалам алейкум. Thank you very much. My name is Jomart. IMS boss, chef, security деген сияқты ғой? Ол не айтып тұр? Мен түсінбедім. Сіздің отбасыңыз туралы сұрап жатыр. Менің отбасым? Жұмысымызды бастайық. Басшыңызды шақырыңыз. Басшыңызды шақырсаңыз, біз жұмысқа кірсек. Мен ғой бастық. Жұмысқа кірсек, кірсек. Қалай сіз? Сіз күзеттің күйімінде тұрсыз ғой. Ой, мен брат, түсінсей, бізде жатақхананың бастығымын өзім күзетпесем, мына жатақхана ешкімге сеніп тапсырамаймын мен. Оның үстіне екі жұмыс істеу керек біздің елде. Күн көре алмаймыз, жағдай қиын, бала шағам көп дегендей. Түсініңіздер енді. Айын дұрыс болды. Нең бар еді? Қауым мен қымызды араластырып жеп. Мұна біздің студенттеріміздің отырып, демалатын жерлері. Кейде
ойындар ойнайды. Еңбекпен айналысады әйтеуір. Несесе де өздер біледі, мен тірліктерін араласпаймын. Мына біздің сантехник Темірхан ғой. Бұны да түсінуге болатын шығар. Бір өзі, білген, сегіз жерде жұмыс істейді ғой. 9 кредиті бар. Процентке ақшаған ба, бірдеңесі бар да оның үстінде ше. Анау қарыздар көп. Бала шағасында 10 шақты ма, бірдеңесі бұның үшін түсінуге болатын шығар енді. Темірхан, тұрсай. Темірхан, не жазып отыр анау? Айтсай жазбады. Онда-онда ханның қызында да болып тұрады ғой. Жазбады ш. Маған түсіндір аласыз ба? Ондай қылықтар ханның қызында да болып тұрады. Ханның қызының не қатысы бар? Түсінсем бұйырмасын. Не дейді, не дейді? Айтсай, не дейді? Жазбай құсты, айтсай, бірден. Не істеп отырсыз, аға, сіз шешініңіз, болды, жатыңыз. Так, аға, бұлай. Біз қазір ана жақтан келем дегенше, қимылдамай, тыпыр етпей осы жерде жатыңыз, түсіндіңіз ба? Дауысыңыз шыққанмасын. Болды, все. Welcome to Dubai. Неше жылдан бері жаттамаған ағылшын тілдеріңді бір тексес келем дегенде жатталам деп ойлайсыңдар ма? То, осы сендер сияқты шаршатады. Шаршасаң демалып алшы. Біз оны тексеріс үшін емес, Дубайға барамыз бір жаттап отырмыз. Сендер бірінші Дубайға бармас бұрын нан мен майонезге ақша тауып алыңыз. Майонез? Бұл сүйіп отыра бермей қорба көріп кесек, не істеп тана тексерушілер кетіп ма, жақындап ма? Ағаң түн жұғы өліп қалатын болды ғой?